Қарағандыдағы су шайып кеткен Көкпекті ауылына төтенше жағдайлар министрі Владимир Божко барып, осы уақытқа дейін істелген жұмыстардың ретімен танысты. Комиссияның анықтамасы бойынша тасқыннан елді мекендегі 271 нысан зақымданған. Соның ішінде 51 үй бұзылып, орнына жаңа баспаналар салынады. Жалпы 4000-ға жуық шаршы метрді құрайтын құрылысқа мемлекет қазынасынан 308 миллион теңге қаражат жұмсалмақшы. Қалған үйлер мен басқа да нысандарды ағымдағы жөндеуден өткізу үшін 618 миллион теңге қажет. Будем ставить вопрос. Мән-жайды айтып, қаржы министрлігіне шығатын боламыз. Өткені төтенше жағдайлар бола қалса деп құрылған арнайы қор бар. Алдымен қажетті құжаттамалық жұмыстар жүзеге асырылған соң ғана қаражат бөлінеді. Сол кезде жергілікті әкімшілікке баспана салу, жөндеу жұмыстары мен инфрақұрылымды реттеу сияқты мәселелерді шешуге көмектесеміз.